Сәлем достар, сіздермен бірге Мансур студия. Бүгінгі киномыз ескі болса да көптеген көрерменнің көз айымына айналған керемет туынды. Сіздерден кішкентай ғана сұраныс бізге қолдау білдіріп YouTube парақшамызға тіркеліп кетіңіздер. Кино бір қарт адамның қарттар үйінде отырған жерден бастау алады. Бұл қарт адам таң ертесімен қалтасына бір үзім нан салып алып орман ішіне барып жүретін, бірақ бұндай ісінен ешкім хабарсыз болатынмын. Қарттар үйінде бір қарт кісі теледидар қосып жатқанда экран бетінен көне бір бейне ойнап жатады. Оны көрген қарт адам орнынан тұрып өз бөлмесіне кетіп қалады. Оның артынан бір әйел адам ілеседі. Бұл қарт кісі жанындағы досына басынан өткен оқиғасын айтып береді. Бұл қарт кісі жас кезінде түрмеде қарауыл болып жұмыс жасаған екен. Бұл түрменің бір ерекшелігі бірыңғай өлім жазасына кесілгендер екен. Бұл жігіт еркектік жағының жағдайы дұрыс емес болатын, әжетханаға барғанда қатты қиналатын. Bir күні бұл жігіттің жұмыс жасайтын түрмесіне бір денелі қара нәсілді жігіт келіп түседі. Жігіт жақсы адамдай көрінгенмен біраз ақыл есі дұрыс еместігін байқайды. Бұл жігіт екі кішкентай қызды өлтірді деген айыппен өлім жазасына кесілген. Бұл жігітті өзен басында екі кішкентай қызды құшақтап оларға көмектесе алмай қалдым деп жылап отқан жерінен бір топ адам тауып алады. Түрме қарауылдарының ішінде жағымсыз жігіт болады. Ол сотталғандар емес, өзінің әріптестеріне де жақпайды екен. Бұндағы сотталушылар есінен ауысып кетпеу керек, өйткені есінен ауысатын болса өздеріне зиян тигізуі мүмкін екен. Жағымсыз жігіт сотталғандарды аралап келе жатқанда, сотталушы оған қарап мазақ етпекші болған кезде оған ашуланып, оның қолынан ұрып сындырып қояды. Қара нәсілді жігітті қарауылдар жататын жеріне іліп кеткелі жатқанда қара жігіт жылап тұрып, мен оларға көмек бере алмай қалдым деп қала береді. Түрме бастығы қарауыл жігітке қылмыскерлердің бірін өлім жазасына тартуымыз керек, соның уақыты келді дейді. Жұмыстан келген жігітті әйелі жанына келіп төсекке шақырады. Ал жігіт болса әйеліне менің ауруым саған жұғып кетуі мүмкін деп айтады. Қарауыл жігіттердің бірі бізге жаңадан жұмысшы келді деп есік астынан шығып келе жатқан тышқанды көрсетіп, қарауыл жігіттер тышқанды ұстаймыз деп бөлмешіндегі бүкіл жүкті қопарып тышқанды таппай қалады. Bir сәтте жағымсыз жігіт тышқанды көріп қалып қолына түскен бүкіл затпен тышқанды ұрғылай жөнеледі. Тышқан бір бөлмеге кіріп кетеді. Бөлмені қанша ақтарып қараса да тышқанды таппай қалады. Жақында өлім жазасына кесілмекші болған қылмыскерді алып келіп тоқ соғатын орындыққа отырғызып басына киіп отыратын затты сулап кигізу қажет екен. Қылмыскердің өлім жазасына кесілген сәтін тамашалауға келген адамдар орындарына жайғасып отырып болған соң қылмыскерге тоқ соғады. Бірінші соққан тоқтан қылмыскер өлмей қалады. Екінші мәрте соғылған тоқтан қылмыскер жан тапсырады. Жағымсыз жігіт келіп қарауыл жігітке келесі өлім жазасымен орындағым келеді деп айтады. Маған рұқсат бермесем бұдан былай өзінің жағымсыз әрекетімен мазалайтынын айтады. Жоғалып кеткен тышқанды түрмедегі бір қылмыскердің жанынан көреді. Қылмыскер тышқанды өзімен қалдыруын сұранады. Түрме бастығы қарауыл жігітке жағымсыз жаңалығы бар екенін айтады. Ауыр қылмыс жасаған адам осы түрмеге келетінін және әйелінің қатты ауырып жатқанын, сол аурудан өмірмен қоштасатынын айтады. Қарауыл жігіт дерті қатты мазалап түнімен ұйықтай алмай жұмысқа ұйқысы қанбай келеді. Түрме басшысы айтқан ауыр қылмыскерді түрмеге алып келу үшін 3 бірдей қарауыл барады. Қылмыскер қарауылдарға шабуыл жасап біреуінің мойнынан қылқындырып алып, қарауыл жігіттің жанды жерінен теуіп жібереді. Қарауыл жігітке соққы қатты тигеннен өз-өзіне келе алмай қасындағыларды жіберіп өзі екі тізерлеп отырып қалады. Тордың ішінде отырған қара нәсілді жігіт оны көріп қолын тордан шығарып қарауыл жігіттің ауыратын жерінен ұстап алып оның бойындағы дертін өзіне тартып алады. Қара жігіт қайта өз бойынан жаман энергияны ауаға шығарып жіберді. Дертінен толық айыққан қарауыл жігіт үйіне келіп әйелінің алдында өзінің еркектік міндетін бұлжытпай толыққанды орындайды. Қарауыл жігіт жұмысынан ауырып жүрмін деп сұранып, қара жігіттің қорғаушысымен кездесіп, қара жігіт кінәлі еместей көрінеді деп өз ойын білдіреді. Қорғаушы оның сөзімен толық келісетінін айтады. Қарауыл жігіт әйелі жасаған тамақты қара жігітке әкеліп береді. Оны ол қасындағы басқа сотталушымен және тышқанмен бөліседі. Түрмеге жаңадан бұзақы сотталушы түседі. Ол қарауыл жігіттің бетіне түкіріп бір қызметкердің үстіне сиіп жібереді. Оны мұздай сумен жазалап бір бөлмеге қамап тастайды. Оған бұл ісі ұнап қалғандай өз ісін тоқтатпай қояды.
тышқанның досы болған сотталушының өлім жазасына кесілер күні жақындап, оны орындау жағымсыз жігітке тапсырылады. Ол барлығын үйреніп сотталушыны мазақ қылып кетіп бара жатқанда қылмыскердің бірі оны қалқандырып алады. Ол қорқып кетіп пұтына жіберіп қояды да ұятқа қалады. Қарауыл жігіт өлім жазасына кесілгелі жатқан сотталушыға барып тышқанда кімге тастайтынын сұрайды. Ол қандай ұсыныс айтса да соған келісетінін айтады. Егер қаласан арнайы асырайтын жерге тапсырайық деп айтады. Сөйтіп тұрғанда тышқан тордан шығып кетіп бара жатқанда оны жағымсыз жігіт аяғымен басып жіберіп өлтіріп қояды. Оны көріп тұрған қара жігіт тышқанды өзіңе беруін сұрайды. Содан ол тышқанды алақанына салып өзінің сиқырымен қайта тірілтіп алады. Сотталушының өлім жазасына кесілер күні де келіп тышқанын қара жігітке тастап кетеді. Жағымсыз жігіттің әрекетіне ашуланған әріптестері оған арызын жазды. Өз еркімен жұмыстан шық деп қорқытады. Жазаланушыны тоқ орындыққа отырғызып басына кигізетін затты жағымсыз жігіт сулаудың орнына әдейі сулама кигізіп сотталушы қиналып өледі. Қара жігіттің қолында қалған тышқан бір жерлерге қашып кетеді. Қарауыл жігіт жексенбі күндері әйелі мен бастығының үйіне қонаққа барады. Олар бұрыннан араласып тұрады екен. Қарауыл жігіт сол жерде бастығының әйелінің қаншалықты ауырып жатқанын көріп қасындағыларға өз ойын айтады. Оның ойымен қалғандары келісіп қара жігітті алып келіп бастығын әйелін дертінен айықтыру болатын. Олар жағымсыз жігітті аузын жауып қолын байлап жалғыз өзін бір бөлмеге қамап тастайды. Қара жігітті алып бара жатқанда оның қолынан ұстап алған сотталушының жүрегіндегі бүкіл жаманшылығын сезеді. Сыртқа шыққан қара жігіт аспанды көріп аша қуанады. Оны бастығының үйіне алып барады. Кім келгенін білмей бастығы далаға мылтықпен шығады. Қара жігіт ауырып жатқан әйелдің ернінен сүйіп әйелдің бойындағы барлық дертін өзіне тартып алады. Қара жігіт бойындағы жаман энергияны сыртқа шығара алмай қатты қиналады. Ауруынан айыққан әйел бұрынғы жас қалпына қайта келеді. Қара жігітке өз ризашылығын білдіреді. Қарауылдар түрмеге қайта келіп жағымсыз жігітті бөлмеден шығарып жатқанда оған ашуланып қара жігіт бойындағы жаман энергияны жағымсыз жігіттің бойына өткізіп жібереді. Сотталушыны қиналтып өлтірген үшін оны жақтырмай жүрген екен. Бұл жағдайдан кейін бұрынғыдай болмай есінен ауысып кетеді. Жағымсыз жігіт сотталушыға оқ атып өлтіріп қояды. Бұның бұл ісіне есі ауысқан деген шешім шығады да өмірлікке жындыханаға түседі. Қарауыл қара жігітке бұлай неге жасадың дейді. Сонда ол мен оның бойындағы жаманшылықты көрдім. Сен де көргің келсе қолыңды маған бер дейді. Сөйтсе қара жігіт өлтірді деген екі кішкентай қызды өліп қалған сотталушы жігіт зорлап өлтірген екен. Қарауыл жігіт әйеліне біз оны құтқара алмайтын сияқтымыз деп қайғырады. Қара жігіттің өлім жазасына кесілер күні келіп оған қандай нәрсе қалайсың? Мүмкін сені босатып қашырып жібереміз дейді. Оған қара жігіт келіспейді. Мен адамдардың арасында жүріп олардың жаманшылық істерін, олардың ауруларын сезіне беріп шаршап кеттім. Менің өлгім келеді дейді. Менің соңғы сұранысым мені кинотеатрға апаршы дейді. Қара жігітті өлім жазасына кесуге алып келе жатады. Оның өлгенін көруге адамдар да жиналады. Қара жігітті тоқ орындыққа отырғызып жатқанда қара жігіт менің басымды жаппандаршы деп өтінеді. Қарауыл жігіт қарап тұрып оны өлімге қимайды. Екеуі соңғы рет қол алысып бұйрық беріп қара жігіт өлім ұшады. Бұл оқиғадан кейін қарауыл жігіттер адамдардың өлім жазасына кесіліп өліп жатқанына шыдамай түрменің басқа жағына ауысып кетеді. Қарт кісінің қасындағы әйел адам бұл сөзіне сенгісі келмейді. Оны кезген кісі оны ертіп орман ішіндегі ескі үйге ертіп алып барып түрмедегі тышқанның қартайып қалғанын көрсетеді. Сол себепті қарт кісі ертесімен келіп тышқанды тамақтандырып жүреді екен. Қара жігіт өлгеннен кейін тышқан қайтып келіп содан бері қарауыл жігітпен бірге өмір сүріп жатыр екен. Қара жігіт өлер алдында қарауыл мен тышқанға өз күшінен беріп кеткен. Сол себепті екеуі ұзақ өмір жасап жатқан екен. Қарт кісінің жасы 108 жасқа келсе де әлі өлім дәмін татпаған екен. Күнде маған өлім қашан келеді деп күтумен жүреді екен.